Ақтөбеде Орынбор облыстық өнер музейінің көрмесі өтуде. Пушкин шығармашылығына арналған көрмеде танымал суретшілердің картиналары қойылған. Ұлақынның Орынборға сапарын бейнелеген суреттер де залдан орын алыпты. Ақын 1833 жылы осы қалаға келіп, Капитан қызы тарихи романына материал жазған. Біраз жыл өткен соң графика өнерінің шебері орынборлық суретші Андрей Преснев дәл осы тақырыпқа арнап картиналар сериясын жарыққа шығарды. Бүгінгі көрмеге сол сериядан бірнеше еңбектер қойылған. Жалпы орынборлықтар Пушкиннің өнері өңіріне келген әлі күнге аңыз қылып айтады, дейді ұйымдастырушылар. Мәскеулік музей ұжымы Ақтөбе жеріне жиі келіп түрлі шаралар өткізеді. Бұл жолғы көрме Ресейдегі мәдениет жылына арналған.